Бәрі де балалық шақтың тәтті күйінен басталды. Қолымдағы домбыра жанымның айнасы еді. Сол сәттегі анамның өнер сенің жолың, балам деген ақ батасы өміріме мәңгілік темір қазық болды. Білім мен ізденіс жолы мені алысқа жетеледі. Ташкент төрі алғашқы үлкен сахна. Сол кезде өнер мен махаббат егіз өріліп, тағдырымның ажырамас бөлігіне айналды. Тұрмыс пен тағдырдың талай белесінен өтсем де, қолымнан домбырам түспеді. Үлкен шаңырақтың шуағы да, балаларымның күлкісі де осы киелі өнердің әуенімен тербелді. Мен тек үйретпедім, мен өнерге қызмет еттім. Шәкірттерімнің бойында лаулаған өнер отын жағу менің басты мұратым еді. Олардың табысы менің орындалған асыл арманым. Менің арманым ешқашан өшкен жоқ. Керісінше жыл өткен сайын лаулап үдей түсті. Өйткені өнер менің тағдырым.